саламатсыз ба құрметті тыңдаушылар, бүгін секешпес бағдарлама тілдің курсының екінші сабағы. Кешегіде установка бойынша кейбір адамдарда қиындық туындаған, қалай ұсынып жасаймыз, қалай ағылшын тілінен орысша аударамыз деген. Өткен сабақта DFC++ деп Google-ға немесе кез келген поисковикке Яндекс болсын соған жазасыз, сөйтіп іздейсіз. Кейін бірінші SourceForge деген сайтты ашасыз, пайда болған сайтты. Сол жерден download деген, скачать деген басасыз. Ол скачать етіп болғасын загрузки дегенге түседі. Яғни мына жерде загрузки деген бар, мысалы сіздерде де бар Windows-ыңызда, сол жерге келіп түседі ішіне. Одан соң басқа запустить, пайыз толып жатып 100%-ға толғасын, кейін сіздерде де окейді баспай тұрып сіздерден тіл сұрайды, қай тілде болсын ішіндегі жұмыс істеуі, қай тілде болсын программамыз. Егер сіздер оны таңдамасаңдар, ол автомат түрде английский таңдап қояды, сөйтіп окейді бас жіберсеңдер онда ішіндегінің бәрі ағылшын тілінде оқылады. Егер де орысшаны қаласаңдар, онда ішінде айту керексіңдер, ұсынып жасамастан алдын осылай рашшн деп, русский деп айту керексіңдер, рашшн деп жазып қой, одан соң окейді бассаңдар ұсынып жасайды, принимаем и дальше окей деп басасыңдар, содан кейін ұсынып жасайды. Мен қазір оны жасап жатырмын, себебі мен ұсынып жасаймын. Ағылшын тілін ұсынып етіп қойған болсаңдар, зиян етпейді. Қайтадан мына жерден загрузкидің ішіне кіріп, кешегі скачать еткен DFC++ үстіне басып, қайтадан қалаған тіліңізге аударып ұсынып жасап алсаңыздар болады. Жаңағы айтқанымдай, орысшаны таңдап қайтадан ұсынып жасаңдар, үстіне орысша деп аударып береді. Ағылшынша ұсынып кетіп қойған болсаңдар, соны орысша аударып береді. Рашшынды басасыздар, окейді басасыздар, жарайды. Сабағымызды жалғастырайық. Оқулықты алған болсаңдар, осы бойынша ары қарай кете береміз. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз if операторы, if шарт операторы, и және switch case. If дегеніміз не? C++-ды бастамасын алдым, программа жазбасын алдым. Біз кеше айтқанымыздай шапкасын жазамыз, include деген библиотеканы шақыру. Қай библиотека керек бізге? Ең көп қолданатын библиотека ол IO string. Яғни бұл библиотека cout пен cin деген операторларды қолдануға істетілу үшін, cin мен cout істетілу үшін шақырылатын библиотека. Келесі жазу керек нәрсеміз ол using namespace, namespace std. Одан соң негізгі функциямыз main деген главный функция, кейін скобтан ашасыз. Осы жерде жұмыс жасалады. Мына бұл үш нәрсе автомат түрде өзіңіз жаттап алу керексіз. Осы үшін жазып тастайсыңдар да, одан соң скобканың ішіне келгенсін, осы жерде ойланасыңдар. Так, бүгінгі өтетін тақырыбымыз if шарты. Мысалы айнымалы жариялаймыз. Айнымалын а деп қояйын, бүтін сандар айнымалысы. Енді қолданушыға
CIN пайдаланушыға аға мән берің деп сұрайын. CIN деген енгізу, аға мән береді. Одан соң тексеруге болатын if деген тексеруге, егер де деген мағанын деп. Егер де а мысалы 0-ден үлкен болса out деген экранға шығару, 0-ден үлкен болса не деп жазды? One сан. One сан. Осын сетіп көрейік енді. Выполни. И мынаны F11-ді бастаңыз деп болады. Немесе F11-ді өзін баса саласыз. Кейін есім бересіз. Файл болсын. Келесі былай жатқыз көтті үшін мен үстіне жаз жібермеу үшін басқа сан берейін. Тоғызшысы. Енді мына жерде менің сұрап жатыр. Сан енді жұмды. Мысалы бір деймін, 10 сан деп шығады. Ал егерде 0 берсемші, 0 берсем ештеңе шықпайды. Себебі мына жерде біз тексермедік, тек if дегеніміз тексеру операторы, тек қана а енгізген сан 0-ден үлкен тарапын ғана тексеріп жатырмыз. Ал басқаша нелерін жағдайдан тексеретін болса, онда былай ізіне жалғасын жазып кете берсек болады. А 0-ге тең болса деген мынау тең деген мағынамды тексеру. Тең деп жазылады. Тең деп жазып тексереді. Егер де былай жазып қойсаңыздар, ол меншіктеу операторы деп есептеледі. C++-те мынау меншіктеу операторы. Ал тең деген ол тексеру операторы. Былай жазып қойсаңыздар, мына 0-ді меншікте болады, а көшір болады яғни. Көп адамдар осы жерде қателеседі. Оқушылар да қателеседі осыны. Ал осылай жазып көрейікші. Латыншаны жаза берейік, себебі экранға кирилл әріптері дұрыс шықпайды. 0 сан. Одан соң cout а-ның өзін тексереміз. А-ның өзін тексереміз. Мұндай түрінде үйреткен кеше а тең деп текстті жазып экранға шығады бұл текст. Одан соң оның мәнін шығарамыз. Тексеріп көрейік. Не болды? Бірді енгіземін. Бір деген санды енгіземін де. 10 сан деді де одан кейін а тең 0 деп жіберді. Былай байқаған болсаңдар, мына жерде мен жаңа қатардан баста деп айтпадым, сондықтан олар үзбе-үз жазып кетті. Сондайды болмау үшін біз мына жерге handle деп жазамыз. Handle, сонда келесі текстіміз жаңа жолдан шығады. Мына жерге де handle деген. Handle дегенімізді мағанасы осы қатар аяқта деген. Аяқтап курсорымыз келесі қатардан келіп тұрады. Әрқайсының ізіне handle деп жазуды әдетке айналдырдық. Handle дегеніміз жаңа айтқандай осы жолды, осы қатарды аяқтайтын деп. Ақшыл көппен бояп көпті ғой осы жолды. Осы аяқтап курсорымыз келесі қатарда шықты. Handle, мынаған тең.
мынау комментария жазып жатырмын, кеше айтқанымдай комментарияны программа оқып жатқан кезде компьютер көрмей қалады. Ол өзіміз үшін керек, өзіміз оқу үшін. Энгл равен тең мынаған тең. Былай жазса да болады, жаңа қатардан баста дегенді, немесе мына энгл деп жазса да болады, екеуі тең нәрсе. Яғни мен біреуін былай салайық, айтпақшы болған мынау, мынау мен мына екеуі тең демекші. Енді аяқтайды, немесе былай жазсаңыз да аяқтайды, немесе мынаны мына жерге қойсақ та болатын еді, осылай жазсақ та болады. Так, екі-он бір тексереміз. Так, бізден сан енгізуді сұрап тұр. Бірді енгізсем, ол 10 сан деп жазды. Сөйтіп А 0 болып қалды. Негізінде А 1-ге тең еді, бірақ енді 0 болып қалды. Не себептен? Себебі бір шартта, if шартында А 0-ді меншіктеп алды, көшіріп алды. Біз 1-ді енгізген болсақ та, оның үстіне, сол бірдің үстіне нөлді көшіріп алды. Бұрынғы санымыз жоғалып қалды, енгізген санымыз жоғалып, үстіне нөл қойып жіберді. Яғни мына бір нәрсе, мынау тең деген нәрсе, ол меншіктеу операторы болып есептеледі программированияда, C++ программирование. Ал бізге тексеру керек болса, а нөлге тең ба деген мағынада білдіргіңіз келсе, онда тең деп жазу керексіз. Өзге тең ба деп тексереді. Енді не нәрсе болды? Енді тексеріп көрейік, қандай өзгешелік болды. Міне, бірде басса, онда 10 сан деді, сөйтіп А 1-ге тең деді. Бағана А 0-ге тең ғой деп қойдым, мына жерде 1-ге тең. Және бір айтып өтетін нәрсеміз, if операторы, ол егер мына жер дұрыс болса, мына бір нәрсе дұрыс болса, онда мына бір жердегі істеген нәрсең шығады. Егер мынау қате болса, онда осы қатар аяқталып, мынаны істетпей, мынаны мына жаққа өтпей, келесіне өтіп кетеді. Енді аға нөл беріп көрейік, мына бір сөз шыға ма шықпай ма, түсінеміз сол кезде не айтып отырғанын түсінеміз. Аға, нөл беріп көрейік, нөлді бердім, нөл сан, 10 сан деген сөз шықпай қалды. Яғни мынау қате болғандықтан, а яғни не демекшімін, аға 0 енгіздік, мына жерде енгізілді, аға 0 деген сан бердік, сосын компьютер келді, а 0-ден үлкен бе деп тексерді, өзіне сұрақ беріп, а 0-ден үлкен бе? Біз 0 енгіздік, 0 0-ден үлкен емес, сондықтан мына жер істемей қалады, келесіне өтіп кетеді. Екінші if деген шартымыз тексереді, а 0-ге тең бе? Тең болса, онда мына бір нәрсені экранға шығар. Егер де мынау дұрыс болған кезде, мынаны экранға шығарар еді. Егер екінші if дұрыс болса, онда мынаны экранға шығарады. Ал егер мен теріс сан енгізсем ше, теріс сан аға, онда мына шартты, мына шартты а 0-ден үлкен емес, яғни теріс, мына жер істемей қалады, экранға мынау шықпайды. Келесісі а 0-ге тең бе? Тең емес, теріс сан енгізсем, мынау да шықпайды экранға, келіп мынау шығады, тек қана мәні шығады, себебі мына жерде if жоқ, шыға береді. Тексерейік енді, айтқан сөзімді шынымен сондай ма, ондай емес. Теріс сан енгізейін, минус 4 деген сан енгізді. Ешқандай сөз шықпады, 10 сан дегенде шықпады, 0 сан деген мәтінімізде шықпады, мына бір ең соңғысы шықты, а тең мәнін шығарды, а минус 4-ке тең деп жазды, болды.
бұның шығу себебі, мына жерде if жоқ, бұл любой кезде шыға береді. Егер де бұны да мынаған тиісті қып қойсақ, яғни а 0-ге тең болған жағдайда ғана мына бір сөзді шығар, 0 санды және мынаны да қосып шығар, сол жерде сол кезде ғана шығар. Ал а 0-ден үлкен болса шығарма деп айтатын болсақ, онда мына жерге біз скобка ашамыз. Фигурный скобканы ашамыз да фигурный скобканы жабамыз. Оның мағынасы Паскальда біз begin деп жазатын едік. Begin деп жазатын едік. Бұл жерде дәл сол сияқты Паскальдағыдай мынандай фигурный скобканы ашамыз. Кейін Паскальда end деп аяқтаймыз. Ал бұл жерде қайттан фигурный скобканы жаба саламыз. Сонымен бірдей нәрсе екеу. Енді мен не өзгерді қазір мына скобканы қойған кезімде. Енді мен теріс сан берсем аға, онда бірінші мынаны тексереді компьютер. А 0-ден үлкен бе деп тексереді. Жоқ, ол 0-ден үлкен емес. Тез мына жерді аяқтап жібереді. Мына жерге келмейді, келмей мына жерге келеді. Точка запятая келеді, аяқтап келесі қатарға өтіп кетеді. Келесі қатарда тексереді. А 0-ге тең бе? Мен теріс сан енгізген болсам, жоқ, тең емес, содан кейін мына жерге құлады. Мына жерлерді де аттап өтіп кетеді. Істетпейді. Сонда ештеңе шықпайды экранға. Теріс сан. Теріс сан енгізсем егер. Тексеріп көрейік. Минус 5 деп жазам. Теріс сан. Біз мына жерде компиляция жасамадық. Қайтадан компиляция жасап жібердік. Минус 5 деп енгізем. Ештеңе шықпады. Яғни мына жерде кітапты оқулықты теңменен мына тең тең екеуінің айырмашылығын түсіндіріп жатыр. Біреуі тексеру операторы, екінші меншіктеу операторы. Мынанды меншіктеу болады. Түсінікті. Екінші түрі if шартты оператордың ол сұрақша белгісі. Ақша белгімен жазуға да болады. Ол не деген? Қазір көрсетейін. Жаңа бет ашамыз. Мен қайтадан жазып отырмау үшін мына бір көше саламын. Басын. Кеше басы бірдей. Барлық сәйкестік бірдей. Кеше қоя саламын. Дәл мына мысалды сетіп көрейік. Сан. Әйтпесе дегені мен терсін. Скобканы жаппадық. Міне, санды енгіземіз. 5 десем 10 сан. Минус 5 десем теріс сан деп шығады. Яғни бұл да if-тің екінші түрі. Оны if-мен жасақ та болады. Дәл осы мысалды. Мына сұрақтың орнына if жазамыз. Дәл осы мысалды. Сөйтіп мына двоеточийдің орнына else жазамыз.
else дегенді әйтпесе деген қазақшасы. Бірақ if else де әрқашан точка запятаймен аяқтау керекпіз мына операторларымызды. Точка запятай, мына точка запятай. Дәл сол мысалды, алдыңғы мысалды if пен істеп жатырмыз. Бір келесі. Дәл сол мысал if пен істеледі. Минус 5 десек, ол теріс сан деп шығарды. Плюс 5 десек, 10 сан деп шығарды. Түсінді. Енді қазір мына else дегенді де түсініп алдыңдар. Ол айтпесе деген. Жалпы else не үшін керек? Қатара if-терді қойсақ та болады негізінде мына жерде. Else болмағанда ондай кезде былай істеу керекпіз. А нөлден үлкен бе? Енгізген санымыз нөлден үлкен болса, онда мына сөзі шығады. Сөйтіп аяқтап қалады программа. А нөлден кіші болса, мына сөз шығады, мына теріс сан деген сөз шығады, сөйтіп аяқтайды. Else жазған жағдайдағы программаны. Дәл сол жұмысты else жасап жатырмыз. Минус 5 десем, теріс сан деп шығады, мына жері істеді. Плюс 5 десем, 10 сан деп шығады. Мынау істеп кетті. Копировать и вставить. Келесі мысал. Осыны жаңа айтқанды else-мен жазатын болсақ, онда if-тің екінші тексерудің қажеті жоқ бізге. Мына жерге else деп жаза саламын. Else. Яғни бұл мағынасы а нөлден үлкен болса 10 сан шығарады, нөлден кіші болса теріс сан деп шығарады. Бұл жерде бір кемшілігі бар. Қазір көреміз. Плюс 5 десем 10 сан деп шығарды. Минус 5 десем теріс сан деп шығарды. Бағанағымен бірдей жасап тұр. Мына бір мысалмен бірдей есеп тұр екеуі. Мынаумен де бірдей есеп тұр. Бірақ бір минусы бар, бір кемшілігі бар. Ол дегені, егер а нөлге тең болса ше, нөлге тең болса ол 10 санда емес, теріс санда емес қой. Ол кезде де бұл бағдарлама мына жердегі мына мысал теріс сан деп шығара береді. Есеп көрейік. А нөлге тең десем ше, онда теріс сан деп. Ол теріс сан емес қой. Нөл дегеніміз теріс санға тең емес қой. Бірақ мына жерде теріс сан деп жазып тұр. Неге? Себебі мына жерде else қойып тұр. Әйтпесе деген. Барлық сандарға тиісті ол. 10 емес сандардың бәріне тиісті. Ал мына мысалда нақты тексереді. Ол кіші ме нөлден деп. Немесе үлкен бе деп тексереді. Екеуін де тексереді. Екі жағдайды да тексеріп жатыр. Ол кезде жаңағы қате кемшілік болмайды. Яғни аға нөл берген кезімізде ештеңе шықпайды. Себебі мынау тексеріп жатыр. А нөлден үлкен бе? Жоқ. А нөлден кіші ме? Деп тексеріп. Жоқ, нөлден де кіші емес. Нөлдің өзі ғой. Сондықтан ештеңе шықпайды. Мына жағдайда нөлге тең болып қалса, мына айтпесе деген жаққа кетіп қалады. Сөйтіп теріс сан шыға жібереді. Міне. Абзалдығы, кемшілігі осы else. Егер де осындай нәрсе болмаса десеңіз, онда осындай қате болмаса болмасын десеңіз, else-ден кейін тағы бір if жазсақ ба? Else дейміз да, ішіне кіреді, әйтпесе дейді да, соның ішінде тексеріп жатады. Теріс сан ба? Яғни теріс сан ба? Дегеннің үстіне бірдеңені тексеру керек. А нөлден кіші ме?
дейміз. Сонда тексерек. Жаңа қатеміз болмайды. Нөл дейінгізсе, ештен шық болады. Яғни, онында программаға қосып көзіп болады. Копировать. Келесі else. Else-ны қалағанша қоя беру болады. Егер де if бар болса, қанда. If бар. Мұна бір if бар. Мұна бір if-тің else-сы мұнау. Мұна else-сы мұна бір if-тің. Бірінші if. Өлгетен болса. Яғни, бұлай шығарай салсақ болады. Нөл. Нөл саны. Барлық жағдай тексеріп жатырмыз енді. Нөл болса, нөл саны деп жазады. Теріс сан болса, теріс сан деп жазады. Оң сан болса, оң сан деп жазады. Не, сонымен if else не екенін түсініп алдық. Келесі switch case деген бар. End деген нәрсе бар. Онда сөйлеп өтейін. Егер де бірнеше жағдай тексеретін болсақ, бірнеше жағдай дегенде не? X мен Y нөлден үлкен бе? Шеректер тексеру. Шеректер тексеру. Но X но Y координаты болса, егер де X мен Y нөлден үлкен болса, ол бірінші шеректе жатады. Бірінші шерек. Мына жерде X-іміз теріс санға тең, Y-іміз оң санға тең. Ол кезде екінші шеректе жатады. Мына жерде x-іміз теріс санға тең, мынаяғы теріс, y-імізді теріс. Ол үшінші шерек деп аталады. Үшінші шерек. Мына жерде x-іміз оң сандар, y-іміз минус сандар, теріс сандар. Ол төртінші шерек деп аталады. Осыған программа жазамыз. Тексеру бойынша қай шеректе жататынын анықтау бойынша программа жазамыз. Қайдадан басын жазып отырмау үшін бұлай көшіре саламын. Үшін и санды енгіземіз. Бүтін сан енгіземіз. Так, x, y, тик. X пен Y жарияладым бүтін сандар қылып. Енді соларға соларды пользователден қолданушыдан енгізуін сұраймын. CIN арқылы. Одан соң тексеремін. Тексеремін. X 0 немесе 0-ден үлкен бе? Және деген сөз ағылшы тілінде end қой. End. Екі жағдай тексеру керек біз қой. Y-імізді 0 немесе 0-ден үлкен бе?
деп екі жағдайды қарап шықсақ та болады. Бір if-тің ішінде x-ті де тексеріп жатырмын, y-ті де тексеріп жатырмын. Enter қал. End. Екінші түрі. Cout. Бірінші ширек деп айту керекпіз. Так. Бірінші ширек. Сетіп көрейік. Келесі 14-ші. Мысал. Екі сан сұрап тұр менен. X-ге 1, Y-ге 2-ге берсе, 14 бірінші ширек деп шығып тұр экранға. Енді енгізуден алдым. Экранда әдемі болып айтып тұрсын. Не істеу керек екен? Енгізіңіз дегендей. X. X-ті енгізіңіз деп отыр тұрсын. Бұлай. Келесі. Y-ті енгізіңіз. Деп айтамын. Копируй. Ставит. Осылай тексерсеңіз. Шеке-шеке тексерсең. Экранда шықтыратын. X-ті енгізу керек екенін түсініп тұрамын деп мен сонда. Енгізіп жатқанын білемін. X-ті сұрап жатыр менен. Аха. 0 деп беремін. Мысалы X-ін 0. Енді Y-ті сұрап жатыр. Y-ті енгізуін сұрап жатыр. Y-ке 1 деп беремін. Сосын ол бірінші ширек деп айтып тұр. Егер де теріс сан берсек, x-ке немесе y-ге, онда екінші ширек болады. Кейін үшінші ширек, төртінші ширек деп әрқайсысына жеке-жеке айтатын болсақ, онда былай көшіріп жасақ болады. Егер көшіріп тұрсаң да, тек қана мыналарын ауыстырамын. Егер де екінші ширекте x-іміз теріс стандарт, y-іміз оң стандарт. Яғни мынау теріс стандарт. Теріс стандарт деген 0-ден кіші. y-іміз 0-ден сол. Соны біз екінші ширек дейміз. Келесісі. Келесісі үшінші ширекте y теріс стандарт, x-іміз де теріс стандарт. Екеуі де теріс сандар болса, онда ол үшінші ширек болады. Үшінші ширек деп жатыр. Келесісі. Төртінші ширекте ол жерде y-іміз теріс сандар, x-іміз оң сандар. Сол кезде төртінші ширек деп аталады. X-іміз 10 сандар, Y-іміз теріс сандар. Оны 4-ші ширек дейміз. Болды. Енді тексеріп көрейік. X сұрап жатыр. X-ге минус 1 берсем, ал Y-ге 1 берсем, онда 2-ші ширекке келіп түстік. Екінші ширек деп шығып тұр экранда. Дұрыс көрсетіп тұр. Ал егер де екеуіне теріс сан берсем, минус 2, минус 3, үшінші ширек болып тұр. Ол да дұрыс. Келесі x-ке 10 сан, y-ге теріс сан берсем, төртінші ширек деп шығып тұр. Дұрыс деп тұр. Соны end деген түсініп алдық. Және бір операторымыз бар. Or деген бар. End-тің орны or. End-ті кейде түсінбей қалады. C++ деп. Ол кезде end-тің орны мынаны жазу керексіз. Не үшін түсінбей қалады? Себебі кейін шыққан версияларды оны түсінеді end. А бұрынғы версияларды C++-тің бұрынғы версияларында end деген сөз түсінбейді, соның орнына мынаны жазу керексіз. Екеуі бір нәрсе. Мен жерге комментарий қылып жазып қояйын. Комментарийға.
мынау мен ен үйгі бір нәрсе. Енді екілік жасап, енді екілік жасап дегенде, мынаның өзі бір енд қой, ағылшын тілінде. Соны екілік жасаңда, мына енд кеткен қадымды енд, ағылшын тілінде. Және деген қазақшасы. Келесісі ор. Келесі операторымыз ор. Ор ағылшын тілінде. Немесе де, или. Ал ол, символдық түрде ол маған екен. Екі таяқ шығады. Так. Түсінікті ғой. Мынаны істетіп көрейік. Қандай өзгеше ештеңе өзгерген жоқ. Ол дұрыс болып тұр. Н болып есептеледі. Х-ге минус екі. Y-ге плюс үш десек ол үшінші шерек. Екінші шерек деп шықты. Дұрыс. Жалғастырамыз ары қарай. Мен жаңа түсіндірген if деген не? If else деген. Келесі түрі switch оператор деген бар. If шарттың орнына switch десек те болады. Мысалы, мына бір мысалдар. Тармақталу оператор деп аталады қазақшасында. Қазақ тілінде. Қазір бір мысал келтірейік. Switch деген неге түсіну үшін. Айнымалы жариялаймыз. Енді. Саны енгіземіз. Бірінші экранға шығарамыз. Әнтен, яғни енге мән бер деп сұрап тұрамыз. Қолданушыдан. Одан соң енге енгіземіз. Енді switch операторымен тексереміз. Switch. Switch. Дәл солай. Скоп қашылады. Кейс дейді одан келді. Кейс. Енгізген санымыз. Бір болса. Бір деп жазап экранға. Бұл жерде switch case және break деген нәрсені сөйлеп программаны тоқтат деген. Тармақталу оператор деп аталады қазақ тілінде. Шығарып айтқанда. Екі деген санды енгізсем. Екі деп шығару керек экранға. Үш. Ең соңғысы және біреуі бір default деген бар. Егерде бірде емес, екіде емес, үште емес болса, онда out басқа сан Ефонды басайық, тексеріп көрейік. Бір әбір скобканы ашып болып, аяқтамадым, сондықтан аяқтау дегені жабу көріпіз. Паскалды ентмен жабамыз, дәл сұрақты жаппасақ, қате көрсі дейді. Енді мен енге сан берем, мысалы, мән берсін, бір десем, экранға бір деп шығады, не бір деп. Себебі
мына жерде энге сан берген кезде мына switch тексереді тармақты алу. Бір болса мына жерге келеді кейс бірге, сөйтіп мынаны экранға шығарады деп аяқтайды. Break деген аяқтау. Егер енгізген санымыз 2 болса мына switch жібереді сол жаққа, тармақ қылып жібереді, кейс 2-ге келеді, сөйтіп 2 деген экранға шығарады да break деген аяқтайды. Егер де 1-де емес, 2-де емес, 3-де емес болса, онда дефолт деген условно дегенге келеді, басқа деген сөз шығады, сонымен одан кейін аяқталады жұмыс. Тексеріп көрейік. Мысалы 2 десек 2 деп шығып жатыр. Екі деп шықты. Үштен үстін үш деп жазады экранға. Ал басқа сан деңгізсем, бірде емес, екі демес, үш демес, мысалы, бес десем, онда басқа деп шығады. Дұрыс. Дәл осыны if else мен де істеуге болады. Көрсетейін. Дәл осы мысалы if else мен жасай. Әдетке айланып қалған, мен де копировать тұста айтып қала беру. Себебі мына бір нәрсені қайтадан жазып отыруға уақыт құртқым келмейді. Міне switch case-ті удалить етемін де, қалған жері сол күйінде қала береді. Енді тексерем. F, if n тең емес, тең деген бағана түсіндірген меншіктеу оператор болды. Қабылдап көшіріп алады өзіне. Тексеру керек болса екі рет тең жазасыз. Бірге тең болса экранға шығады. Жаз. Бір деп. Else деген бағана түсіндіріп. N екі болса экранға шығар екі деп. Else үш кеткен болса үш деп шығар. Ең соңғы else if-сіз жазам соны, ең соңғысын. Кез келген мына үш емес, бір емес, екі емес, үш емес сан болса, онда басқа деп жазып жібер. Басқа. Дәл жаңа мысалды if-пен жаза салдым. If 11 басамыз, тексеріп көреміз. 16-ші мысал. Бір десем, бір деп жазады. Екі десем, экранға екі деп шығарады. Басқа сан енгізсек, бес десек, мысалы, басқа деп жазады. Немесе әріп жазсақ, басқа сөз жазсақ, F деген әріп жазсақ, онда да басқа деп жазсақ. Істеп тұр. Дәл мынаумен бірдей болып істеліп тұр. Түсінікті. Жалпы не үшін керек? Switch case. Switch case. Дәл. Ол керек болады. Көп қатар тексеретін болсақ. Мысалы қайта-қайта if жазып отырмау үшін мынандай қылып. Мен қайта-қайта тексеріп жатырмын, мына жерде де тексеріп жатырмын. Ал мына жерде ештеңе тексеріп жатқан жоқ, тек switch-ті жаздым да, сол бағытқа лақтырып жібереді. Лақтырып жібереді мына switch. Бір десек, бірге лақтырып жібереді. Екі десек, екіге лақтырып жібереді. И сол басқа нәрселер болып қалса, мына жерде жоқ болса, мына дефолтқа келіп түседі. Осылай біз мың қатар жазатын болсақ, яғни программированиеде үлкен программалар жазатын кезде олардың қатары мыңнан асып кіреді.
сондықтан сол кезде мына switch қолданған абзалырақ болды. Чем мына if мен әрбір қатарды тексеріп отқаннан оңайырақ болды кейспен істеген. Сол кезде ғана керек мына switch. Әйтпесе біздің мысалдарға мына оқулықтарда мысалы тапсырмаларды күнделікті жасау үшін мына ифтің өзі жеткілікті. Себебі біздерге аспайды, ары кетсе он қатар болуы мүмкін жазатын программамыз. Он қатар тексеру мүмкін. Сондықтан бізге мына switch-тің абзалығын байқамаймыз ондай. Керекті жоқ деп ойлап қаламыз кейде. Себебі он қатар жазу ондай қатты қиын емес, көше саласыз. Сондықтан көп адамдар түсінбей жатады. Не үшін керек мына бір switch-ке? Егер if бар болса деп жатады. Ал оның керектігі мың қатар жазатын кезде түсінеді оны. Мың қатар қайта қайта мынандай ағып ифті тексеріп жатса қол талады да содан кейін түсінеді switch-тің пайдасы. Так, және switch-тің пайдасы бір мысал істеп жіберейік. Күндерді анықтайтын. Мысалы копировать ставить лайк. Күндерді анықтаймыз. Яғни апта күндері бірді басса, бірді енгізсе қолданушы дүйсенбі деп жазу керек. Понедельник, яғни екіні енгізсе, екі деген санды енгізсе вторник деп шығару керек. Сейсенбі и так далее. Воскресенье деп жетіні енгізсе. Так, соған программа жазайық. Дүйсенбі орысшалап жаза салайын. Понедельник вторник среда. Так, қалғандарын көшірейін. Төрт болса четверг пятница суббота. И воскресенье. Воскресенье. Әйтпесе дегенді керек, мынау дефолт деген. Яғни мына сандардың ішінде емес болып қалса, енгізген сан немесе 8-ді басып жіберсе, немесе теріс санды басып жіберсе, немесе 0-ді басып жіберсе, мына басқа қате тердіңіз деп жазсақ та болады. Қате күн. Тексеріп көрейік. F11. Келесі. Мысалымыз 17. Енге сан береміз. Бірді бассам. Понедельник деп жазды. Так. Екіні бассам. Вторник. Ал егерде қате күн белгілесем. Мысалы 9 деп жазсын, қате күн деп, қате апта күні деп жазсақ та толық болып түсініп тұр. Switch енді біз жалпы мысалдар істеп көрейік кітапты бойынша 8-ші кластың кітабы мына жерде б деңгейі кешегіден мына жерде аяқталған едік. Үш нақты сан берілген сандар арасынан
171 бетте. Арасынан 1 мен 3 интервалында жататын сандарды анықтайтын программа жазыңдар. 3 нақты сан берілген. 3 сан енгіземіз. Немесе беріп қойсақ та болады. Сол сандар мына 1 мен 3-тің арасында жата ма? Тексереміз. Жатса, жатады деп айту керек. Жатпайтын болса, ол алты жатпайды деп шығарамыз. Так, оны қалай істейміз? Ал жіберейін, копировать етіп көшіріп аламыз. Жариялаймыз үш сан. А, Б, С деген үш сан жариялаймыз. Берілген деген не? Берілген деген алдын ала беріліп қойған сандар. Немесе енгізуге де болады қолдану үшін. Біз осы кезге дейін мысалдардың бәрін де енгізіп келе жатырмыз. Қолданушыдан сұрап, пайдаланушыдан. Пайдаланушы деген. Орысша пользователь. Бізге алдын ала беріп қою деген мынадай қылып беріп қоямыз. А-ға 1, Б-ға 2 дейікші дейді. С-ға басқа санды енгізейік 5 деген. Енді солар мысал бойынша айтылған. Солар мына аралықты жата ма? 1 мен 3 интервал аралығында жата ма? Тексеру керек. If A үлкен немесе тең интервалды жату үшін өзі де кірмей ма? Бірақ жерде мынандай скобка болғандықтан квадратный скобка емес бірдің өзі кірмейді деген бірдің равны болмайды. А бірден үлкен және деген сөзді жаңа түсіндік біздер мынандай қылып жазылады. Ол екі жағдайды қарастыру үшін керек болатын бізге. Үш міне а бірден кіші а бірден үлкен үштен кіші болса жатады, а саны жатады. Немесе барлық жағдай тексеретін болсақ жеке жеке тексерсек жарайды. Сеут а саны жатады. А саны жатады. Новый абзацтан бастау деген мынау. Өткенде түсіндірген едім. Дәл соны көшіремін. Бұны тексеремін. Жатса жатады, жатпаса жатпайды деп шығарамын. Так, жатпаса жатпайды дегені else. See out. Саны деген де жоқ, саны екенін білеміз. Жатады, жатпайды деп айту керек. Жатады, жатпайды. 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 Сырға да дәл солай. Жатады, жатпайды. Болып бітті. Бір тапсырмамыз бітті. F11 басамыз. Келесі 18. Жатпайды. 1.
бір жатпайды, себебі мынаған тең емес қой бірге. Екі жатады, себебі бір мен үштің арасында жатыр ғой. Бес жатпайды. Мына қызық жері, сіз түсінбей қалуы мүмкінсіз. Бір жатпайды деп тұр. Неге? Себебі ол мына бір бірден үлкен емес. Ол тең бірге. Сондықтан жатпайды деп жатыр. Бұл жерде тексеріп жатқан жері тек үлкен болса ғана, бірден үлкен, үштен кіші болса ғана жатады деген шарт. Түсінікті. Енді дәл сол мысалды былай алдын ала беріп қою емес, енгізсек те болады. Яғни see out бағана көрсеткендей аға мән бер деп сұраймын қолданушы, пайдаланушы. See it. Аға мән бер. Мен көшірем. Аға мән бер. Сыға мән бер деп үш рет қайталап шығам. А, Б, С. Айырмашылығы неде бағанағы мен? Көрейік. Бұл жерде сұрап жатады қолданушының өзінің. Алдын ала берілген емес. Ана мысалды алдын ала берілу керек деп қойды. Алдын ала берілген жаңа көрдік. Бізге мына қолданушыдан сұрап енгізгеніміз мақұлдық. Қызығырақ болды. А-ға бір енгіземін, Б-ға екі енгіземін, С-ға үш енгіземін. Жатады жатпайтынды айтады. Бір жатпайды, екі жатады, үш жатпайды. Дұрыс па? Иә. Сонымен бүгінгі сабақ аяқтайық. Үйге тапсырманы бір тапсырманы жасайсыңдар. Тапсырмалар скидка жасайтын дүкен. Н ол сатып алынған зат сомасы. Егер де N 500 мен 1000 теңгенің арасында жатса, онда 5% скидка болу керек. Егер N 1000 теңге мен 5000 теңгенің арасында жатса, онда 10% скидка болу керек. Егер N 5000 теңге мен 10000 арасында жатса, онда 15% скидка болу керек. Егер N 10000-дан көп болса, онда 20% скидка жасау керекпіз. Келесі мысал. Берілген санның жұп немесе тақ екенін анықтайтын программа жазыңыз. Бұған мына бір мысалдарға жалпы кітапта сізге түсіндіріп кеткенмін. Кітапта мысалдарымыз бар. Мына жерде есептерді сол жерден табасыңдар. Дәл сондай мысалымыз, бірақ соған ұқсас мысалдар бар. Сол жерде қалай шешілетін жолын табасыңдар. Келесі мини калькулятор жасау, switch және if операторларын кейін мыналар тексеру. X мен Y нақты сандар берілген, екеуден нөлден кіші болса, онда олардың абсолют шамасын шығару керек. Абсолют шамасын экранға шығару керек. X нөлден кіші, Y нөлден үлкен болса, онда екеуіне де 0,5 деген санды қосып шығыңдар. Егер де екеуі де 0-ден үлкен болса, 10 сандар болса, онда және x мына аралықта жатса, онда екеуінде 10-ға бөліп шығыңдар. Бөліп экранға шығарыңдар. Деген 4 мысалды тапсырманы үйбере. Жарайды, сау болыңыздар. Осы сабақты аяқтаймыз.